Қайырлы күн, құрметті оқушылар! Бүгін біз сіздермен жаңа тарауға аяқ басамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз бұрыш, бұрыштың градустық өлшемі. Біз сіздермен сабақ барысында бұрыш және оның градустық өлшем ұғымдарын біліп, бұрыштың түрлерін ажыратып үйренеміз. Бір нүктеден басталатын екі сәуледен құралған фигура, яғни біз 10 нүктесін алайық және одан екі сәуле жүргізейік. Бұл бізде бір фигураны біріктіре, бұл фигураны біз бұрыш деп атаймыз. Бұрышты құрайтын сәулелерді осы бұрыштың қабырғалары деп атаймыз. Яғни ОА және ОБ сәулелері АОБ бұрышының қабырғалары. Сәулелер басталатын нүктені бұрыштың төбесі деп атаймыз. Яғни біздің нүктеміз О нүктесі еді, ол бізде осы бұрыштың төбесі. Бұрыш үш бас әріппен белгіленеді, бұрыштың төбесі ортада жазылады. Біз АОБ бұрышы деп жазаламыз, немесе БОА. Бұрыш сөзін белгіленгенін көрсетейік, яғни бұл белгі бұрыш дегенді білдіреді. АОБ бұрышы. Біз бұрышты оның төбесіндегі бір бас әріппен де белгілей аламыз, яғни О бұрышы. Нүктемен түзуді бөлгенде шығатын сәулелер толықтауыш сәулелер деп аталады. Көріп отқандарыңыздай, С нүктесін EF түзуін, яғни С нүктесі бөліп отыр. Бізде CE және CF сәулелері шығатыр. ECF бұрышы бізде жазыңқы бұрыш деп аталады. С нүктесі оның төбесі. CE және CF сәулелері оның қабырғалары. Бұрыштың өлшем бірлігі градус деп аталады. Және оның белгіленуі осындай. Жазыңқы бұрыш 180 градусқа тең. Біз білетіндей, жазыңқы бұрыш 180 градусқа тең деп алдық. Оның біз қақ ортасынан S сәулесін жүргізейік. Сонда бізде тағы да жаңа бұрыштар пайда болды. SUL қақ ортасымен бөліп тұрғандықтан 180 градусты екіге бөлдік, 90 градус. 90 градусқа тең бұрыш тік бұрыш деп аталады. Яғни бізде SUL 90 градусқа тең. Көбіне 90 градус тік бұрышты бізде осылай белгілеп қояды. Біз оның тік бұрыш екенін бірден түсінеміз. U 90 градусқа тең. Ал енді тік бұрыш бізге 90 градус AIL 90 градус берілсін. Оған біз B сәулесін жүргізіп көрейік. Көріп отқандарыңыздай BIL жаңа бұрыш пайда болды. BIL, яғни BIL бұрышы бізде 90 градустың кішкентай. 0 градус пен 90 градусының ортасында жатқан бұрыш бізде сүйір бұрыш деп аталады. Бұл бұрышы 66 градусқа тең. 66 бізде 90-дан кішкентай. Немесе ай бұрышы 66 градусқа тең. Бірақ мынандай қателік болуы мүмкін. AIL бұрышы 66 градусқа тең бе деген сұрақ. Сондықтан көбінесе олай жазуға болмайды. Келесі тұжырымымыз. Тік бұрыш бізде 90 градус. ATL бұрышы. Егер біз оның жанынан тағы да К сәулесін жүргізсек, бізде жаңа бұрыш пайда болды. КТЛ. 90 градустан көп, 180 градустан кем бұрыш бізде доғал бұрыш деп аталады. КТЛ бұрышы 63 градусқа. Мұнда бізде әртүрлі бұрыштар берілген. Бізге BTL, KTL, STL, ATL, BTS және STA бұрыштарын атаңдар дейді. Көріп отқанымызда BTL бізде жазыңқы бұрыш. KTL, KTL. Бұл бізде 90 градустан көп, демек доғал бұрыш. STL, STL. Айқап отқанымыздай тік бұрыш,
АТЛ. АТЛ. 90 градустан аз. Сондықтан үйір бұрыш. Енді BTS. BTS. Тік түсіп тұр. Бізде тік бұрыш. STA. Бізде 90 градустан кішкентай. Сондықтан үйір бұрыш. Бұрыштың төбесінен басталып, төбесі бізде қай жерде? Аңыз. Оны өзара тең екі бұрышқа бөлетін сәуле есектрисі деп аталады. Яғни, эй, е, бізде. Бір мысал қарастырып көрейік. ПС және СТ сәулелерін толықтауыш сәулелер түрінде кескіндеңдер. Жазыңқы бұрышты белгілеп, оның төбесін, қабырғаларын көрсетіп жазыңдар. Олай болса, біз толықтауыш сәуле деген жазыңқы бұрыш екенін білетінбіз. Пити сәуле түзуін біз нүктемен белгілеп, СП және СП екі не алдық, сәуле алдық. Бұл бізде жазыңқы бұрыш екенін көрсеттік. Оның төбесі С нүктесі, қабырғалары С және СП. Есте бізде 180 градусқа тең. Тағы бір мысал қарастырайық. Осы сәулесі АОБ бұрышының бисектрисасы. Және АОС 45 градусқа тең. АОБ бұрышының градустық өлшемін табыңдар. Біздің білетініміз бойынша АОБ бұрышы бар бізде. Не? Оған ОС сәулесі жүргізілгені. Бұл бізде не? Бисектриса. Және бұл бізде АОС бұрышы 45 градусқа тең дейді. Біз білетін бисектриса бұрышты қақ 2-ге бөледі. Демек, біз 45-ті 2-ге көбейтсек, АОБ бұрышының градустық өлшемін таба аламыз. Біз 2 көбейттік 90 градус. Және бізде АОБ бұрышы 90 градусқа тең. Яғни бізде тік бұрыш. Енді тапсырмаларыңыз. Өзіміздің кітабымыздағы 135-ші беттен 1186, 88, 89-ші есептерді орындап ұстазымызға тапсырамыз. Тапсыру күні 21-ші сәуір сағат 18:00-ге дейін. Кездескенше сау болыңыздар.